Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alemin. Salaten ve selamun alel mebğuthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Varlık maktav, alimlerin Rabbisi, mirimdir, rahimdir. Bizlerge imanının nimetini berip, adamzat kılıp jaratkan Allah Ta'ala bolsun. Süyükti paygambarımız, paygambarların padişası, ahırgı zamanının paygambarı, Allah'ın en süyükti jaratılısı, paygambar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'a sansız salavatları olsun. Sol Allah'ın en süyükti jaratılısının ömür bayan ütken sabahta bastağımız. Bugün jalgastıramız. Men toxtağan jerim, esteriñizde bolsa. Qay jerden toxtap edin? Ишким эсинде жок экен э? Хадис менен токтодук. Калай кандай кандай? А, мен жазууга алып келип атыр, жакшы өтө тамаша машалла. Хадис менен токтогон болатынбыз. Ана даавату аби Ибрахим ди. Я? Мен атам Ибрахимдин дугасынын натыйжасымын дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Демек, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмүргө келүүнө ким себепче? Ибрахим алейхиссаламдын бир дугасы не? Ya bu sebepçi deyince Allah'ın ilimi odan burun bar koy bırak soğan nersege sebepçi batkan nersi neydi? İbrahim Peygamber'in duğası. Şimdi surak dolat. İbrahim Aleyhisselam kayakta duğa kılıp jürdü. Kaşan, kay vakta, kay jerde duğa kılıp jürdü deyince surak dolat o ya. Yani surak dolat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaçta dünyaya gelgen? Mekke'de dünyaya gelgen. Jaksı. Mekke'de, mine Mekke kalası. Mekke'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya kelmeytirip kaşan adamlar gelip konstangan. Dost be adettegi suraktar go. Sonun barlığına bugün inşallah cevap beremiz. Endi mına Almaty dep aytatın bolsak mısal. Almaty'ga kaşan adamlar konstangan degen suraktı koyatın bolsak. Kech emes go konstanganı. Budan 2500 yıl burun adam konstangan bu Almaty kalasında. Ya Saq Uysun degen sıyaqtı tayfalar ömür sürgen dep aytadı go tarihte. Däl sonday mine. Mekke'de burun soñda adamzat balası bolmagan go. A Paygamber salsam sol jerde tuulgan dey. Енді қара. Сол екеуінің ортасын бүгін иншалла біз байланыстырамыз. Демек, оны байланыстыру үшін бізге кімнің өміріне кіріспеге кіріп шығуымыз керек екен? Ибрахим алейхиссаламның өміріне кіріп шығуымыз керек екен. Себебі жаңа дұға қай жерде айтылғандығын білуіміз керек қой. Ол дұға Құранда келген дұға. Енді қараңыздар, Ибрахим алейхиссалам мына картаға сызып қойдым. Қазіргі мына Месопотамия аймағы дейді. Жаңа ғасыр тарихында Месопотамия аймағы бұл Тигр мен Евфрат өзенінің жағалауы. Dicle ve Furat deyin Arap dilinde yazılgan so. Tigrimin ya kazırgı Irak'ta. Tigrimin Yefrat özeni. Sol Yefrat özeninin Tigrimiz Yefrat özeninin jağalağındağı arnasındağı or deyin kişkentay kalada dünyaya kelgen. İbrahim paygamber. Endi qarañızlar. İbrahim aleyhisselamın akesinin atı kim? Tara. Hani yazıp koyayım tahtağa. İbrahim aleyhisselam 3 ağayındı bolğan. Tarh, Nahur jani Haran degen. Men mana jerge Harandan Sözüp kete ma? Jaa asıl yazgan e Harandan kim dünyaya geldi? Lut aleyhisselam dünyaya kelgen. Endi qarañızlar İbrahim aleyhisselam tarhtın yani tarh degen akesinin atı. Endi bu jerde men кешегі сабақта айтып кеткен, мен ихтилафи мәселелерге, талас тартыс мәселелерге кірмеймін. Тарихи мәселелерін тек шолып өтеміз. Қайсысы асах дейді ғой, арджа, яғни басым көпшілік көзқарас қайсыған беріледі, сонымен айтып өтіп кете беремін. Мына жерде Азар Құран кәрімде ат аталған. Азар Ибрахим алейхиссаламның әкесі ма, әлде көкесі ма деген үлкен талас бар ғалымдардың әлі күнге дейін бітпей келе жатқан. Біз Ortsoz kişige son zamanda ömür sürgen ulu Mısırlık İmam Şahrawi degen ülken ğalımın köz qarasın men özüm jeke basım ustanam. Sol kısa aytuu boyunca Azar İbrahim aleyhisselamın kukesi deydi. Bakesi emes deydi. Tüsünüktü ya? Endi sol İbrahim aleyhisselam dünyaya kelgen otbası, yani jağa kukesi Azar sol qavımdağı put istep qoldan satatın adam eken qoy. Qarañızlar, sınaq. Жалпы Ибрахим алейхиссалам дүниеге келіп атқан мына қауым Вавилон мемлекеті ғой, енді үлкен Бабыл деп айтады қазақ тілінде. Сол ор Вавилон екеуі бір-біріне жақын. Сол төңіректер үш нәрсеге құдай деп құлшылық қылады екен. Біріншісі путтарға, екіншісі
аспан денелеріне, жұлдыздарға, айға және күнге. Үшінші, сол елдің патшасы Намрудқа. Яғни, өзін құдаймын деген патшалар бар ғой бізде тарихта. Дұрыс па? Ферғауын бар, Намруд бар деген сияқты. Үшіншісі, яғни, үш құдайлы мемлекетте өмірге сынақтың үстіне сынақ болған ғой бұл кісіге. Ал ол сынақтардан да ең ауыры үйіндегі көкесі жаңағы putты қолдан істеп базарға апарып сатады. Яғни, құдайларды қолдан істеп сатады. Соны базарға тасыйтын кім? İbrahim пайғамбар болған екен, субханалла. İbrahim алейхиссалам puttardı. Сол әкеп қой базарға жа көкесіне былай ақыл кіре ма деп су беріп ана мазақ қыла дегенде шеш сен құдайсың ғой деп. Адамдар сен құдай деп жүр ғой деп жа мазақ қыла деген базарда әкеп қойып. Міне сол İbrahim алейхиссалам тарх оның әкесі Нахур мына мәліметтер қаяқтан алды деп іштеріңізде күмән қалып қоймасын. İmam İbn Kathir Abul Fida Dimashqidің Al-Bidaya wa Nihaya деген кітабын ашсаңыздар дәл осылай тұр. Я дәл осылай емес, мен сіз көрсетіп атым жазылған күйі тұрды. Қарасаңыздар болады. Енді қараңыздар, сол қауым енді İbrahim алейхиссалам жас күнінен ойланады екен де өзі. Бала күнінен ойланады екен. Жа әкесі көкесі ана жаққа барып сатып жүргенде. Мыналар дейді, естімейтін, я жауап бермейтін. Бір нәрсеге қалайша табынады дейді екен. Бұл бірінші. Екінші, жұлдыздарға табынамыз дейді. Жұлдыз деген күн бат, күн атқан, таң атқан кезде жоқ болып кетеді ғой дейді. Күнге табынамыз дейді Құдай деп. Күн кеш батқанда жоқ болып кетеді ғой дейді. Айға табынамыз дейді, ай бірде бар, бірде жоқ қой дейді. Сөйтіп те қауым мына жиналып отырады ғой жағы. Жұлдызға, күнге, айға табынатындар. Сол кезде келіп айтады екен да, мен сендердің құдайларыңа сенбеймін деп айтады екен. Неге сенбейсің? Өйткені олар таң атқан кезде жоқ болып кетеді дейді. Мен таң атқан кезде жоқ болып кететін құдайларды жақсы көрмеймін дейді. Жағы жұлдыз бен ай. А күндеріңше, күндерің кеш батқан кезде жоқ болып кетеді. Мен де кеш батқанда жоқ болып кететін құдайларды жақсы көрмеймін деп айтады. Аналар жауап бере алмайды екен да, бірақ не? Шайтан әбден үстеріне мініп алған, уасуас қылып, ананы жаңа құдай деп есептейді деген. Сонымен путтарды жаңа, путтардың мәселесі. Путтарға арнап кәдімгідей бұлар мерекелік шаралар ұйымдастыратын болған. Үлкен путқанасы болған сол Бабыл қаласында. Сол жерде бір жаңа жылына бір екі рет болатын мерекелер бар екен. Сол уақыт жақындайды ғой жаңа мерекенің уақыты. Ол кезде адамдар немен біледі? Календар немен еді ол кезде? Ай, күн, жұлдызбен ғой, дұрыс па? Сонда İbrahim алейхиссалам жұлдыздарға қарап тұрып айтты. Құранда айтады Алла Тағала: "Фаназара назратан фин нуджум" дейді. Айға қарап тұрып айтты да: "Қала инни сақим" деп айтты дейді. Мен ауырып тұрмын деп айтады дейді. Жа мереке жақындады ғой. Сол кезде İbrahim алейхиссалам ауырып тұрмын деп айтады дейді. Қауым айтады: "Ауырсаң елде қала берсін. Өзіміз тойлаймыз" дейді. İbrahim алейхиссалам ауырып тұрмын деген сөзі өтірік әңгіме ма? Жоқ. İbrahim аналардың Құдайдан өзгеге құлшылық қылып атқанын көрген кезде İbrahim алейхиссалам рухани ауырады екен. Біз бір жиіркенішті күнәларды көрген кезде іштей қиналып кетесің ғой, дұрыс па? Пайғамбар сам айтады ғой, бір күнәні көрсең, қолыңмен қайтар, шамаң жетсе. Шамаң жетпесе, тіліңмен қайтар, болмаса, жүрегіңмен жек көр дейді. Жүрегіңмен жек көруің бұл иманның ең төменгі дәрежесі дейді. Егер жүрегіңмен де жек көре алмасаң ол күнәні, яғни разы болсаң, онда не? Иманнан еш нәрсе қалмаған деген сөз, дәрежесінен иманның. Иманнан деген сөз күпір болып кеттің деген сөз емес, иманның дәрежесінен еш нәрсе қалмаған деген сөз. Әлсіріп кеткен иман. Сол сияқты İbrahim алейхиссалам жаңағы нәрсенің болатындығын білген кезде ана күннің жақында мен аурумын деп айтты. Яғни рухани бір жүрегім қысылады дейді. Адамдардың Алладан өзгеге құлшылық қылып атқандығын көрген кезінде дейді. Көрдіңіз ба? Сонымен жаңағы күн уәде етілген күн келеді. Адамдардың барлығы путтарына арнап сол күні жаңағы тамақтарын жасайды. Тамақтарын жасап болып, жаңағы путтарына ғибадатханаға әр путтың алдына тамақтарын қояды ғой. Сөйтіп өздері қаланың сыртына жаңағы рәсімдерін жасап қайтып келген кезде İbrahim алейхиссалам жаңағы тамақтардың барлығын не істейді? Қиратады. Ана сарайда жаңағы путханадағы бүкіл путты балта апаратта балтамен ұрып-ұрып шабады. Ішіндегі дәу бір путтың иығына жаңағы нені іліп қояды. Балтан іліп қояды. Я білесіздер ол қиссаң барлығын енді. Мен қос кішкентай бір не айтып кетіп жатырмын. Сонымен аналар келеді. Ойбай, шошып кетеді. Кім істеді мынаны? Кім істеді? Білмеймін, бәріміз сыртта кіміз. Ох, осы İbrahim деген бала, жас бала бізге тиісіп жүреді дейді. Соны істеген болу керек. Шақыртыңдар. Шақырады İbrahim-ін. Қарайды, қараса жаңағы балта неде ілініп тұр?
Ülken pıtta. Kalgandar kira batır. Sen bas degen. E bel faala kabiruhum hadi. E mana ülken, ülken pıtta osurasındır. O şarıs degen deyip de. E sendir kuday debesinde. Mana kudaylarının bərin kiratı batır o dey. Sonda adamların barlığı oylanıp kaladı yana. Şimdi men mana ayıp durgan dursuz ba deyip ya. Bırak ne gerek var kaytadan sol bayağı. Küpürlüklerine kaytattı. Aşulanattılar. Sol yıldın patçası Namrut'a xabarda jetkizet. Osunda İbrahim degen bir bala jas bala barlığımızdın bıçışım şıkarbatı deydi. Sonda akes aytadı o İbrahim'ge. Ya İbrahim deydi. Däl osılay koymaytın bolsan sen dağıvatındı deydi. Ja Allah deyip aytıp. Onda men sen tasporan kılıp öltirem deydi. Nemese yıldın kuup şıkaram men sen deydi. Akes, ja kukesi azar. Kukesi degen akesi deyip ketip kala beret men de kayda. Kukesi. Sol ja İbrahim Aleyhisselam'da barlığı jinap Namrut'tun aldına aparadı o. Eki kuday sayınıp atkan eki oyun sındırdı mı? Ja ay kun jılız ketti, puttar ketti, oylanıp kaldı birazı. Kibir habarlarda bir neşe adam imanğa geldi dep aytat. Üçüncü endi kaldı Namrut, sol eldin patşası. Özü İmam İbn Jari At-Tabari ülken İslam ğulaması bizim mana Kaspi teñizinin oñtüstigünde dünyaya kelgen kazirgi İran memleketi o endi. Kaspi teñizi jağalauının ğalımdarı dep atalat. İmam İbn Jarir At-Tabari, Tafsir Tabari ülken tafsir kitap yazğan, tarih kitap yazğan ulu İslam ğalımlarının biri. Sol kişi aytat. Jerdin betin bilegen iki kafir patşa var, iki Müslüman patşa var deydi. Jerdin betin bilegen, yani batısı men şığısın bilegen kafirlerden iki patşa. Birincisi Namrut deydi ana qarayısır. Ja İbrahim Aleyhisselam zamanında. İkincisi Buhtanasır deydi. Buhtanasırğa biz kelemiz ertin inşallah. Peygamber sallam Medinaga hicret edetin tarihinde aytamız. İki adam var ya. Namrut kafirlerden jani Buhtanasır. Müslümanlardan iki jerdin betin bilegen patşa. Birincisi kim? Zulqarnayn. Kur'an-ı Kerim'de Zulqarnayn ya Kahf suresinde gelen kıssası. Yajuj Majujdi kelip bekitip kamap ketken kişiler. Әлі күнге дейін жатыр Яжуж Мажуж. Шығады ертең иншалла. Уақыт дейді Алланың уәдесі келген күн шығады дейді. Енді қақтан шығатынын білмейміз, Алла біледі. Екіншісі кім? Сүлеймен алейхиссалам. Сүлеймен алейхиссалам әскері құстан да, жыннан да құмырсы кез келген нәрсе Сүлеймен алейхиссалам әскері бола алады. Жердің бетін билеген екі мұсылман, екі кәпір. Енді соның алдына алып келе жатыр ғой. Сонда İbrahim алейхиссалам Намруттың жанына келген кезде айтады: "Не Раббы сенікі айтып жүрген" дейді. "Не Раббы сенікі?" Сонда айтады, менің Раббым өмір береді, яғни өмір сыйлайды және өлтіре алады дейді ғой. Намрут айтады, сол да проблема болыпты ма дейді. Шығар дейді ана екеуін зынданнан. Мынаны өлтіріңдер де мынаны босата салыңдар дейді. Ақымақтығын біледі де İbrahim Aleyhisselam. Мынаның ақымақтығын біледі де ақыли тұрғыдағы, нақли ғой енді, нақли деп айтайын. Дәлелді қабылдама ақыл тұрғысынан дәлел әкеледі бұған. Яғни қандай? Менің Раббым дейді. Күнді шығыстан шығарып батысқа батырады дейді ғой. Сен өзіңді құдаймын дейсің ғой. Күнді батыстан шығарып шығысқа батыршы дейді. Сол кезде Намрут кіп кішкентай баладан бүкіл халықтың алдында құдаймын деп тұрған адам не болады? Оңтүстіктің тілімен айтқанда шарманда болады дейді. Я өте ұятқа қалады. Ұятқа қалады. Сөйтеді де бұл енді жаңағы сөз есту деген бәле ғой өзінен кішкентайдан адам іші жаңағы нәпсісі бар жібермейді өзі шайтан болып тұрған адам ол сонда халыққа айтады ғой қалай өлтіреміз дейді ғой қалай өлтіреміз дейді мынау сендерге де шабуыл жасаған маған да шабуыл жасаған адам былай осы жерде тұрған жерінде өлтірейік па әлде өлгеннің дәмін татайық па дейді да яғни өртеп өлтірейік па бұны ләззатын татайық па дейді харриқуху өлтір өртеңдер бұны дейді фансуру алихатакум құдайларыңа жәрдем беріңдер сөйтіп дейді ана халық айқайлап кетеді сөйтіп İbrahim'di öldürüp kudaylarına jardan berin dedi. Kudayların bütün çıkarıp atındı. Süytet de ülken kılıp jağağı otındı jinaydı. Bilesizler onun tarihte ya. Sol otta bir neşe kün jağıp alat birinci. Süytip katapultanı ottın janına kirip İbrahim Aleyhisselam salatta min janiq dedi o jağağı. Katapulta min laqtırayın dep jatkan kezde Jabrail Aleyhisselam keledi. Ey İbrahim, sağan kanday jardan kerek dedi. Сонда İbrahim Aleyhisselam айтады, сен жаратылған затсың ба, әлде жаратушысың ба дейді. Мен жаратылғанмын ғой дейді. Онда маған жаратушының жәрдемі керек дейді. Хасби Аллаху ва ниъмал вакил дейді. Раббым маған жеткілікті дейді. Алла маған жеткілікті, ол нендей керемет жәрдемші дейді. Алла тағала.
Сүйдіп жатқан кезінде жа манжаниқтан отқа қарай лақтырады. Оттың ішіне түсем дегенге дейін әлемдердің Раббысы Алла Тағала, көрдіңіз бе жаңа сөзді? Бұны жаңағы сахабалар айтады ғой, әрбір зұлымдыққа түскен кісі осы сөзді айтатын болса дейді, Алла залымның есесін қайтарады дейді. Хасби Аллаху ва ниъмал вакил. Өзі екі адам бар бұны айтқан пайғамбарлардан. Біріншісі Ибрахим алейхиссалам, екіншісі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Екі адам. Көрдіңіздер ме? Екі ортада пәленбай пайғамбар бар, бірақ екеуі осы дұғаны айтқан екен. Иншалла бұған әлі де тағы тоқталам мен ертең сирада келе жатқан кезде. Пайғамбар сам қашан айтқандығы жайында. Сонда отқа жетем дегенге дейін Алла Тағала не дейді Құран Кәрімде? Құлна я нару куни бардан ва саламан аля Ибрахим дейді. Біз отқа уахи еттік дейді. Отқа отқа айттық. Ей от, Ибрахимге салқын әрі зиянсыз бол деп айттық дейді. Ибрахим алейхиссалам оттың ішіне түсті, жатыр дейді рахаттан. Жеті күн жатқан дейді тарихшылар айтады. Бұл енді хабарлар, Исраилат хабарлар. Жеті күн бойы жатқан дейді. Ана Намрут жаңа Ибрахим алейхиссалам от лаулаған от қой, көрінбей қалады деп жаңа оттың жанына мұнара орнатып алған дейді. Сол мұнараның үстінен қарап тұр дейді. Қалай өртеніп жатыр деп. А халық оны алыстан бақылап тұрған. Оның рахаттанып өртенбей жатқанын көріп тұр дейді ғой. Жынды болып қалған жерде халық. Сонда жаңа Азар бар ғой көкесі. Не амар Роббу Роббука я Ибрахим деп айтады дейді. Ей Ибрахим, сенің Раббың қандай жақсы деп айтады дейді. Бірақ не? Біз иман келтірмейміз дейді. Қандай жақсы сақтаушы дейді ана ғой. Сонда ғалымдарымыз айтады ғой, Алла Тағала құл я нару куни бардан деп айтса дейді жаңа отқа. Ей от, Ибрахимге салқын бол десе, Ибрахим оттың ішінде мұз болып қататын еді дейді. Куни бардан ва саламан алейхи. Ибрахимге салқын әрі зиянсыз бол дейді, яғни жайлы бол дейді. Сондықтан от ертең сөнеді бір апта деген, оттың ішінен шығып келе жатып айтады дейді Ибрахим. Өмірімдегі ең ләззатты бал татыған күндер оттың ішіндегі күндер деп айтады дейді. Осындай өзінің сөзі бар Ибрахим алейхиссалам. Сонымен халық бұны шошиды ғой, қорқады ғой. Дәл сол сәтте Алла Тағаладан Ибрахим алейхиссаламға хижрет етуге рұқсат етеді. Аңғар тұңғыш пайғамбар хижрет етіп бара жатқан. Бұны әдейі айтып кетіп жатырмын ше, тұңғыш пайғамбар деп. Ертең пайғамбар сам, біз ертең өміріне кіреміз ғой. Сонда пайғамбар сам тағы біреуге айтады, Ибрахим мен Лоттан кейінгі хижрет етіп бара жатқан сендерсіңдер деп айтады. Көрдіңіздер ме? Астың сызып кетіп отырсыңыздар да осындай маңызды мәселелерін. Сонымен Ибрахим алейхиссаламға өзінің бауыры Харан бар ғой. Харанның ұлы Лут қана иман келтіреді ғой болды. Енді бұл жерде бізде Ибрахим алейхиссаламның Сара деген әйелі болған. Енді бұл басым көз қараста. Анау Харран деген жер тұр ғой, міне Шам жерінде. Иә, Харран. Ордан шықты, Вавилонға келді. Вавилонда жаңадай оқиға болды. Одан шықты да қаққа барады? Харранға барады. Иә, неге кетіп барады? Яғни Алланың дінін өзге, яғни тұтынатын, ұсына алатын қауымға қарай кетіп бара жатыр Ибрахим алейхиссалам. Сонда Харранға барып, сол Харранның басшысының қызын алған деген хабарлар бар. Сол басшының қызы кім екен? Айдай сұлу Сара деген қыз екен. Көрген еркекті есінен тандыратындай сұлу болған Сара анамыз. Сол Сараға некелеседі де кейін Харраннан шығып Халап деген жерге келеді. Қазіргі Сирияның Алеппо деген қаласы. Иә, оны қазір енді бітіп шығып жатыр, қазір ол жақтарын айтпай қояйық. Халаптан шығып Палестинаға келеді. Палестинаның дәл Иерусалим деген қаласына келеді. Қасиетті Құдысқа. Иерусалим деген сөзге тоқталып кетейік. Иә, Иерусалим бұл иврит тілінде Аршлим деп айтылады. Аршлим деген сөз иврит тілінен аударғанда Ардус Салам деген, яғни амандық мекені деген. Түсінікті ғой? Ол жер қандай жер болған? Амандық мекені болған екен. Сол жерде бірнеше жыл тұрақтайды Сара анамыз екеуі. Дағуат жасайды яғни. Одан шығып оның оңтүстігіндегі Халил деген жерден кәдімгідей өзінің тұрақты үйін тұрғызады Ибрахим алейхиссалам. Халил Иерусалимнің оңтүстігінде шамамен бір 60 шақырымдай жер. 40 не 60 шақырымдай жер. Сол жерде Халил деген жерге тұрақталады. Арада бір, енді бұл мен тез-тез айтып кетіп, бірнеше жылдар болып жатыр арада негізі. Сөйтіп ол дауатпен Мысырға қарай барады. Сара анамыз екеуі. Дәл Палестинаға тоқтаған кезде Садом деген Палестинада нақтылап айтып кетейін, дәл қазіргі Иордания мен Палестинаның ортасындағы Өлі теңіз деген жер бар. Бахрул Мәйт дейді.
ya? Мёртвый море деп айтамыз ғой. Сол өлі теңіздің орнында Садум деген бір неше халық, яғни бір 7-8 тайпа өмір сүретін жер бар екен Садум деген жер. Алла Тағала сол Палестинаға жеткен кезде Садумға пайғамбар етіп Лутты жібереді ғой. Лут алейхиссалам да пайғамбарлық ол өз алдына кете берсін бір жағына қарай. Яғни Лут алейхиссалам Садум жеріне, міне кішкентай суды көрсеңдер ме, Палестина дегеннің пының қасында. Дәл сол жерде Ha? Ya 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 bawrning inisi, Haranning inisi. Süytip sol jerge paygamber bolup ketipti, Sara anamız ekeu Mısırga barat. Mısırga jetken kezde, Mısırdın sol kezdegi Minal Faraina deyt, Firgaundarnın biri deyt. Sol kezderdin özinde Firgaun baskargan bolu kerek. Firgaundarnın biri qalağa sulu ayel geldi degen xabarda estidi go Subhanallah. Sonmen endi jağı oy ketip sonra adamlar jibiret Aldırt dedi ana ya sulu kızdı. Buradan ayıl oldu. İbrahim aleyhisselam sonda Sara namız gaytadı. Kaz bizden kelip surasa dedi. Men aytam karındasım deyip aytam dedi. Ötkeni sen menin dinde karındasımsın dedi. Bırak adami tırgıda menin ayılmısın dedi. Ötürge emes yani. Menin karındasım. Ya, ağa anı Müslümanlar birbirine. Ağa anı deydi o Allah Tağala. Ol yer bolsun ele ayıl bolsun. Сүйтет те жаңа келгеннен қарындасын дейді, оған қарамай алып кетеді ғой жаңа. Сарайына апаратта ойына келген нәрсесін істегісіген кезде сарынамыз дұға қылады. Я Алла, бұл жаңағы кәпірдің айласын, айласынан өзің құтқара көр дейді. Ананың қолы бар ғой, сал боп қалады сарынамызға жақындаған кезде. Қат істемей қалады ше. Ойбай, ей Сара, Раббыңа дұға қыл, қолыңды босатсын дейді. Дұға қылады. Енді қайталамаймын дейді. Дұға қылады, ананың қолы орнына келеді ғой. Қайтадан атылады ғой сарынамызға, ананың сұлулығы қойдырта ма адам? Сонымен екінші рет қатып қалған кезде болды енді тоқтаттым дейді. Сонымен жаңа екі рет неғылып көргеннен кейін айтады ғой адамдарға айтады жаңа жандай шаптардың бәрі оңбағын кімді әкелгенсіңдер маған шайтанды әкеліп бергенсіңдер ма дейді да сарайға. Болды мынаның көзін құртыңдар қаладан шығарып жіберіңдер дейді да біздің сарайдың қызметшілерінің басшысы ажарды қосып жіберіңдер дейді. Сыйға тарт дейді ажарды сыйға тартыңдар дейді. Ажар қызметшілерінің басшысы деп айтады, немесе сол Фирғауынның қызы деп айтады. Енді бұл Исраилят хабарлап, бұл нақты ешкім айта алмайды. Алла біледі. Иншалла қиямет күні бәрін сұрап аламыз. Я, кездесіп атсақ ол кісілермен. Сен кімнің несі болдың өзі деп. Құдай қаласа. Қатты анамның сұрақтарға қиналып кетпек деп айтқан ғой. Сонымен Ажар анам, Ажарды алып, анамыз болған жоқ ол кезде. Міне, Ибрахим алейхиссалам былай жазып қойдым. Тақтаға сыйын қырамағаннан кейін Сара анамыз бірінші некесі, кейін екеуі Палестина жеріне келіп біраз тұрақтағаннан кейін Сара анамыздың жасы үлкейеді де Ибрахим алейхиссалам тұяқсыз болады. Сара анамыз көтермейді. Сөйтеді де Ибрахим алейхиссаламға айтады, жұбайым дейді, мен Ажарды саған сыйлайын дейді, некеңе ал дейді. Енді содан тым болмаса ұрпақ сүйетін шығарсың дейді. Сөйтіп Ажар анамызбен некелесін, некесінен кім туылады дүниеге? Исмаил алейхиссалам туылады екен. İsmail peygamber tuğladı. Demek İsmail peygamberin tuğulgan yeri kayağı gün? Palestina, Şam yeri. Buna aymak Şam yeri diye atalattı. Şam yerinde dünyaya gelip İsmail aleyhisselam şimdi bizde buna da yangımı var. Ben toktak bir deyin. Ki bir tarihi kitaplarda okutsanızlar bir de bayt etti. Saranamız Ajar'dan kızgandı dedi. Sonu men yekeu degen kırılgan, yani betin tırnağın dedi birbirine. Сөйтіп ақыры Ибрахим пайғамбар басып іспегеннен кейін мына қарай кетіп қалды дейді. Ажарды алып дейді. Айналайын басып іспей кетіп қалатын болса, о қалай болды сонда? Олай емес. Мына жерден біреу шығу керек болып отыр ғой бізге. Көрдіңіз бе? Ибрахим алейхиссалам уахисіз қимылдамайды ғой. Демек Ибрахим алейхиссаламға уахи етілді Ажарды алып емзулі Исмаилмен Меккеге қарай жүруге бұйырды ғой. Мына екі орта 1800 шақырым. Атырау. Атырауда жер мекен? Атырауда емес, Аралда жер шығар. Аралда жер. Өзінің ауылын айта береді дейді. Арал мен Алматы 1700 деп айтады, 1800 деп. Жоба мен, я, Атырау болса, самолетпен Атырау атшы. Енді қараңыздар, жалпы айтып кетіп жатқан ғой. Сонымен сол екі ортаны тіліп отырып не істейді? Бір тал өсіп тұрған жерге келеді ғой. Бір тал өсіп тұр. Сол талдың өсіп тұрған жері қағбаның орны екен де. Қағба жоқ бірақ ол жерде. Қағбаның орны екен. Сол жерге жаңа талдың көлеңкесіне Ажарды отырғызады, әйелін және
koluna balasın bir İsmail'de. Dorba kurma minin bir tosuk su verit koluna. Sütüttü köylüğüne minip ketip barı jatat kaytadın İbrahim Aleyhisselam. Sonunda ajar anam simit. Ey İbrahim deydi. Karamayın. Ey İbrahim neye tastap baratsın biz? Aynalamızda hiç nerse yok koy deydi bizden. Sonunda koymağında ey İbrahim bu Kuday'dın жаңағы бұйырған нәрсесі ме Алланың? Енді сұрақ қойып жіберейін, осы неге қарамай жатыр Ибрахим алейхиссалам? Қарап айтып жіберсе болады ғой. Ау? Қарама деп дейді. Тағы қандай көзқарастар айтылады екен? Қараса жүре алады. Қараса анау балаға деген әкенің өзінің махаббаты бар ғой, білесіздер ғой. Барлығымыз бала үшін деп жүрміз ғой. Ана махаббаты оянып айдала ғой, іштің еш жоқ ана жерде. Соған балаға деген махаббат оянып кетеді екен ғой, әйеліне, отбасына деген. Сөйтіп жаңағы қиналып қалатындай деп айтады кейбір ғалымдар. Соны қарамаған дейді. Алланың бұйрығы ма деген кезде, иә деп айтты дейді. Қарамастан ше. Сонда ажар анамыздың иманын қарасаң, субханалла, ондай әйелдер бар ма екен? Егер Алла солай бұйырған болса дейді, онда бізді ол өлтірмейді дейді, ана қараңыз. Алла бізді өлтірмейді дейді. Сонымен жаңағы баланы емізеді. Ya İsmail diyeyim zor bala mı? Yem ziyede. Kurmanı jit su şet yem ziyede. Kurmanı jit kurma yok. Su yok. Bu oldu. Şimdi mına jaqtan iştiğine çıkmağandan keyin omraudan İsmail jınayt qarnaş. İsmail şimdi İsmail'i koyadı da mına jağa taldın töbüne koyadı da. Qasındağı Safa degen töbege çıqadı o. Aynalada biri var mı eken su ketip bara jatqan? Safan төбесін, Марваның төбесі жылтылдаған су сияқты бірдеңелер көрінеді. Жүгіріп Марваға қарай жүгіреді ғой. Ана білесіздер ғой, Сафа барлық көбіңіз барғансыздар Умраға, алхамда қажылыққа. Екі ортаның тасын көрдіңіз ғой, аға, иә? Аяқты сындырады, тобықта бір қате басу опырып түсіреді аяқты. Ана екі ортада ана ғой қасқа, ана бала жылаған сайын, иә, ананың көңілі балада деген сол ғой. Өлімін салып жүгіреді ғой, Сафа Марваға барады. Марваға барса дым жоқ қой. Safa bekteu go dep Safa'ga keled. Safa'ga barat Marva'ga 7 ret jugurgan kezde Ismail'din dibs chiqpay qalat. O'lib qaldi deb o'yladi. Süytib yerge qarab jugurib tushsa Ismail alayhissalomning tabanining astida suv atqilab atdi, jatirdi chalqayib muzday sun astida. Sonda Azra onam jugurib keldi. Zam zam deb aytdi-da jaha. Bu koptilik qipti tilinde. To'xta degan so'z ekan. Ana suvdan ayrilib qolam, torsiqqa quyib olayin deb atdi. To'xta, to'xta deb aytdi-da. Sonda jaha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı ғой. Ай, ажар анамызға Алла рахым алсын дейді. Тым тоқта деп айтпағанда ғой дейді, зәмзәм деп айтпаған. Бұл жерден үлкен бұлақ өзен шығатын еді дейді. Енді қазір не болып қалды кішкене? Бір арна ғана да ол жер. Сонда Жабраил алейхиссалам жаңағы Исмаилдің табанынан қанатымен ұрып су шығарған екен ғой. Сонда ажар анамызға ешқандай қаймық па деп айтады дейді Жабраил алейхиссалам. Ешқандай қаймық па? Бұл бала және оның әкесі бұл жерден Алланың үйін салады дейді. Бұл су қияметке дейін қалады деп айтты дейді. Миллиардтаған адамдар білесіздер қажылыққа барып, біздің қазіргі күнге дейін миллиардтан асып кеткен барлығы су ішеді сол жерде. Алып кетіп жатыр, таусылып жатыр ма? Таусылмайды. Бер. Иә, Мәдинаның өзіне апарып тасып жатыр. Оның айналасында қанша қала, Риядқа да апарып тасып жатыр. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям көрдіңіз бе, берекелі мәун мубарака, берекелі су дейді. Кім қандай ниетпен ішсе соған жететін су дейді. Иә, зәмзәм су. Міне осылайша сол жаңағы қарасаңыздаршы Алланың құдіретін. Күйеуіне бағынды, күйеуі Аллаға бағынды ғой. Қараңыздар, әйелі күйеуіне бағынды, күйеуі Аллаға бағынды. Алла тағала ажар анамыздың әлгі жүгірген нәрсесін не қылды бізге? Қажылықтың рәсімдерінен бір рәсім қылды. Сафа мен Марваның арасында жеті рет жүгіру осыдан шыққан. Алла тағала Құран кәрімде айтады, ауду биллахи мин шайтан режим, инна сафа вал марвата мин шаиириллах дейді. Ақиқатында Сафа менен Марва Алланың бір белгілерінің бір белгісі дейді. Фаман хаджал байта ау иътамара, кімде кім қажылық қылатын болса немесе умра жасайтын болса, فلا جناح عليه أن يتطوف ол екеуінің ортасында сәй жасап жүретін болса ешқандай күнә емес дейді. Көрдіңіз бе? Қиямет күніне дейін қажылықтың рәсімі қылатындай ажар анамыздың бұл іс-әрекетін
Не дейди го енді астында қалдыр деп не нәрсе десе Аллаға бағынған деген екен. О күйеуіне бағынған, күйеуі Аллаға бағынған дейді ана қарасыз. Қашан әйел еріне бағынатын болса, ері Аллаға бағынатын болса дейді. Онда ол отбасы берекелі отбасы болады деген ғой. Жауап. Бір сұрақтардың жауабы осы деген ғой. Басқа жақтан іздейміз ғой біз. Мына осындай екен жауап. Енді сол жерде жаңағы су келгеннен кейін не келеді де обязательно міндетті түрде? Құс келеді ғой. Құстар келеді. Дәл сол уақытта, дәл сол уақыт. Йемен жерінен қоныс аударып, су іздеп көшіп жүрген Джурхум деген тайпа бар екен. Енді қараңыздар, мен тақтаға жаздым міне. Мына жақ тұра тұрсын, кішкентай. Араб деп жаздым ана жерде жоғарыда. Араб деген сөз бұл араб тілінен Суккан сахрауи, яғни шөл даланың тұрғыны деген мағынаны береді екен араб деген сөз. Көрдіңіздер ме? Арабтар үшке бөлінеді дейді. Бүкіл тарихшылар осылай бізге бөліп береді. Біріншісі арабул баида дейді. Яғни жоқ болып кеткен арабтар, жоқ болғандар. Жоқ болып кеткендер біз білеміз. Худ пайғамбар Йемен жерінде өмір сүрген, Салих пайғамбар Табук жерінде өмір сүрген, Аймлақ солтүстікте өмір сүрген Джурхум бір, бірінші Джурхум тайпасы, яғни алғашқы Джурхум тайпа. Бұлардың барлығы жоқ болып кеткен жердің бетінен. Алла Тағала апатпен жоқ қылып жіберді. Білесіздер ғой оның барлығын. Худтың алейхиссалам қиссасы, Салих пайғамбардың қиссаларында бұлар жоқ болып кеткен. Екінші арабтар бұл арабул қахтания деп айтады. Яғни арабул ариба, таза арабтар дейді. Қахтан. Қахтаннан шыққан арабтар. Бұл қахтан кімнен шыққан десе, Худ пайғамбардың баласы деп айтады. Отбасымен кешкен кезде аман қалып қойған. Көрдіңіз бе? Бұл нақты емес, бірақ сондай көзқарас бар. Қахтан, қахтаннан екі бала дүниеге келеді. Бір неше баласы бар, бізге керек екеу. Джурхум және Яруб. Міне Джурхум деген сол. Ана Джурхум бар ғой, көшіп бара жатыр деген. Ары қарай түспей қояйық. Сабақтың барысында түскен миды ашты боламыз басқа. Енді қараңыздар, Джурхум түсінікті ғой. Сол Йемен жерінен солтүстікке кетіп бара жатқан, су іздеп бара жатқан. Ана құсты көргеннен, "Ох, мына жақта су болу керек" деп адамдардың барлығы жайлап келсе, бір әйел отыр, баласы бар омырауында. Көрдіңіз бе? Зәмзәмнен ішет, емізеді. Жегенге тамақ дейді пайғамбарсын, ішкенге сусын, денеге шипа дейді ана. Тамақ деп ниет етіп жесеңіз бар ғой, тамақ болады. Меккеге барып тамақ жемей қойып қайтып келгендер бар. 10 күн бойы, бір қажылық бойы тамақ жемей зәмзәм ішіп келген кісілер бар екен. Тамақ деп ниет етіп ішем дейді ананы. Тамақ дейді ана. Пайғамбарсын өтірік айтпайды ғой енді. Сондай адамдар бар екен. Сонда ана тамақ деп жеп отыр, ішіп отыр ғой жаранамыз. Балаға тамақ болып жатыр, азық болып жатыр. Исмаил алейхиссалам сол кішкентай аналар келеді, Джурхум тайпасы бізден су жаңағы кішкентай не қылайық дейді да, судан біздің үлесіміз болсын дейді. Сонда ажыранамыз андай адам болған екен да, кеңпейіл андай. Адамдармен араласқан жақсы көретін кісі болған екен. Ойбай келіңдер. Бірақ несібелерің судан ғана дейді. Несібелерің суда, яғни ертең бұл жердің билігін аламыз деген сияқты әңгімелерді осы бастан тоқтатыңдар дейді. Сонымен о ырза болып аналар суын ішіп сол жерде қуаныстанып жайлап бұлар таза арабтар ғой көрдіңіздер ма арабша фусха тілінде сөйлейтін енді жаңа Исмаил кішкентай бала жаңа туылған бала кімнен туғаны маңызды емес қой қай ортада дүниеге келгені маңызды тілі шығу үшін дұрыс па жаңа туған баланы қазақтың баласын осы алматының роддомынан шығарып америкаға барып тұрсаңыз қай тілде сөйлейді ағылшын тілінде сөйлейді қазақша сөйлемейді ол дәл сондай туылған ассириялық Исмаил алейхиссалам әкесі ассириялық қой енді қай тілде сөйлеп бастады дейді араб тілінде сөйлепті сондықтан арабтанған арабтар деп жаздым ана жерге арабул мустағраба деп айтады оған қалай нәрсе себепші болды енді қараңыздар Исмаил сол жерде дүниеге келіп өсті өнді жаңағы балиғатқа толғаннан кейін үйленемін деді ғой анасына әкесі ше Ибраһим алейхиссалам болды ма жоқ па сол кеткеннен кет жоқ әділ ғой пайғамбар ғой жоғарыда оның Шам жерінде әйелі бар Сара анамыз ол да тірі Меккеде кім бар Хажар анамыз бар Хажар анамыз иә Ибраһим алейхиссалам пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мінген бурақ бар ғой Миғраж түні мінген білесіздер ма қасиетті Меккеден Палестинаға дейін ұшып барған бурақ сол бурақпен айына бір не екі рет келетін болған дейді сондықтан ертең Миғраж оқиғасында келеміз иншалла ана бураққа мінген кезде бурақ не істейді пырақтады ғой жаңағы
тепкіне теп тебрей жаңағы басқа адамның мінгенін біліп тұрады да жатырқайды. Оған дейін өткені кім мінген? Ибрахим алейхиссалам мінген екен ғой. Сонда Жабрил алейхиссалам айтады: "Тыныштал" дейді. "Сенің үстіңде әлемдердің мырзасы отыр" дейді. Сол кезде барып жаңағы бұрақ тынышталады. Оған келеміз енді, ол жалына бір үлкен не ғой енді. Сол бұрақ мен айтайын деген келіп кетіп тұрған екен. Ибрахим алейхиссалам. Балиғатқа толады, үйленеді. Бірінші алған әйелін жаздым. Қақты? Исмаил алейхиссалам ғой да. А, мынақта Исмаил алейхиссаламның бірінші әйелін жаздым. Харра бинт Саад. Саадтың қызы, сол Жүрхум тайпасынан шыққан. Саад деген басшы бір үлкен тайпаның көсемдерінің қызы, Харра деген қызды алады. Қасына X қойып қойдым. Ол былай болады. Жаңа қызды алады. Алғаннан кейін әкесі келеді. Бұл келген кезде Исмаил алейхиссалам сыртта түзде болады. Үйге кірген бойда сәлем береді Ибрахим алейхиссалам. Барлығымыз білеміз ол оқиғаны. Жаңа келінге айтады, қалай жағдайларың дейді. Енді наразы сөздер айтады. Бірде бар, бірде жоқ, анау мынау деп әңгіме айтады. Сонда Ибрахим алейхиссалам айтады, күйеуің келгеннен кейін айт, фәл юғайир атабата бабихи дейді. Есігінің табалдырығын өзгертсін дейді. Ай, айтайын дейді, ойында ештеңе жоқ, айтайын дейді. Бұл түркі, ана әңгіменің түркіні мен сөйлеп жатырмын ғой, ауыр сөздер ғой. Сөйтіп Исмаил үйге келсе, иіс шығады. Әкесінің иісі. Біреу келді ме үйге дейді. Я, бір шал келді дейді, ақсақалды үлкен бір нұрлы шал келді. Не деді? Саған сәлем айтты дейді. А, тағы не деді? Жағдай сұрады, қалай бар солай айттым дейді. Ол не деді? Табалдырығын өзгертсін деп айтты дейді. А, ол келген менің әкем ғой Ибрахим дейді. Сені талақ қылуымды бұйырған екен ғой дейді. Неге талақ қылуын бұйырып жатыр? Ондай адамның ұрпағынан шыққау керек бұл батыр ғой, адамзаттың асылы, көрдіңіз ба? Сөйтті де бұны талақ қылады, икс қойып қойды мәне қасына. Одан кейін Исмаил алейхиссалам екінші рет үйленеді. Рағля деген қызды алады. Рағля бинт Мудат дейді. Мудат деген сол ақсүйектері, Жүрхумның ақсүйектерінің қызы Рағля деген қызды алады. Соны алады, сөйтіп тағы бір түзге шығып кеткен кезінде әкесі тағы бір келеді ғой. Келген келсе жаңағы үйге кіреді, сәлем береді, қалай жағдайларың дейді. Ойба, альхамдулилля дейді жа. Тым жоқ болса да дейді. Сондай күшті адамдар бар ғой. Альхамдулилля деп қойып отырайын. Не жеп жатсыңдар дейді. Ойба, ет жеп жатырмыз дейді. А, не жеп жатырмыз? Алла сендердің еттеріңе, суларыңа береке берсін деп айтқан екен. Әлемдегі ең ет көп сойылатын жер қай жер? Мекке. Көрдіңіздер ме? Ибрахим алейхиссалам дұғасын көрдіңіздер ме? Алла сендердің еттеріңе және суларыңа береке берсін дейді. Ертең миллиондаған қой мен түйе сойылады ғой ертең иншалла. Әлемде ешбір жерде сойылмайды екен ондай мал. Сол Ибрахим алейхиссаламның дұғасы ет. Соның етінен біз ана Меккеде құрбандыққа шалынған еттен Иорданияда оқуда жүрген кезде біз жейтін едік қой, рахаттан қамазбен келеді анау құдайдың берекеті. Мен баста ойлайтынмын, қаққа кетеді сол еттің бәрі деп. Сөйтсем әлемдегі студенттерге таратады екен оқып жүрген біз сияқты. Бірде бар, бірде жоқ жүрген. Соның етін жегенбіз, рахмет айтып қойып жатқанмын ғой Ибрахим алейхиссалам. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, ай дейді, тағы бір рет айтады. Сол кезде Исмаилдің әйелі дейді, үйде нан, бидай да бар деп айтқанда дейді, астық. Сонда Исмаил Ибрахим алейхиссалам, сендердің астығыңа да Алла бер, Меккенің айналасы жайқалған бидай болады деді дейді, астық. Бірақ еш жер өспейді ол жерде, ол жерде ештеңе өспейді ол жерде. Көрдіңіз ба? Субханалла. Сонда күйеуіңе айт дейді. Ибрахим алейхиссалам риза болатына келіні. Күйеуіңе айт, келгеннен кейін менен сәлем жолда және табалдырығын бекітсін деп айт дейді. Осындай адамнан шығу керек екен ғой, адамзаттың асылы. Сөйтіп келеді, келсе иіс бая әкесінің иісі. Кім келді? Білмеймін, бір нұрлы бір ақсақал келді. Ойбай, не деді? Сәлем жолдады саған. Дағы не деді? Жағдайым сұрады. Сен не дедің? Күшті дедім. Не деді? Табалдырығын бекітсін деп. А, әкем сенімен өмір сүруді қалаған екен ғой дейді, бұйырған екен ғой дейді. Олай, міне сол екеуінің нәтижесінен 12 ұл, бір қыз дүниеге келеді. Екеуінің некесінен 12 ұл, бір қыз дүниеге келеді. Енді оны туралы бізде хабарларда аты бар. Ибн Касирдің кітабында, Ибн Сағаттың Табақат кітаптарында аттары келген. Олар бізге маңызды емес, оны бізге маңыздысы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның тараған ұрпағы. Ата тегі қайдардан тарайды екен пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам?
Hani 12 kolunun 10 sırt tıstadım da 2 kolunu alıp kaldım. Neki? Biri o Kaydar ikincisi ne? Ne bitti ötkeni? Şam yerinde Anbat memleketin korganı eken. Hazırgi Petro degen kala var. Alemnin jeti kerametin birine kiret. Taulu tastı. Jağağı tastardın, tauların ortasına salınğan memleket. Soğuz ne bittin orpaqtar var memleket korganı eken. Kaydardan şe? Kaydardan tömenge qaray ұрпақ жалғасады, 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 сөйтіп Аднанға қарай келеді. Аднан мен екі ортада 40 ата бар деп айтады хадистерде. Бірақ пайғамбар салсам айтады, Аднанға дейінгі ата тек белгілі дейді, одан кейінгілердің барлығы өтірік дейді. Яғни Исмаилге дейінгі орта бар ғой екі ортада. Кәзәбә нәссәбун дейді, ата текті айтатындар сол екі ортада өтірік қосып жіберді дейді. Түсінді ғой? Демек, ол не деген сөз? Осы Қайдар менен Аднанның екі ортасындағы ата тек бізге маңызды емес. Енді мен иншалла келесі сабақтарда Аднаннан бастап. Ана арабтан қарап тұр. Исмаил, Исмаилдан Қайдар, Қайдардан Адна, Аднаның Кинана, Кинадан Құрайш, Құрайштан Хашим, Хашимнен Мұхаммед саласын деп жазып қойдым. Бұның екі ортасындағы бүкіл аталардың барлығына мен тоқталам иншалла келесі сабақтарда. Аднаннан бастап бүкіл ата тегіне. Маат бар, Мудор бар, екі ортада Кааб бар. Бәріне тоқталамыз иншалла. Әр қайсына ата дейді. Жеке-жеке тоқталамыз. Енді жаңа оқиғамызды аяқтайық та, сонымен содан кейін Ибраһим алейхиссалам тағы келеді ғой. Келген кезде, бұл келген кезде бала Ибраһим, Исмаил үйінде бар екен да. Екеуі бір-бірін біраздан бері көрмеген, андай әке мен бала бір-біріне қалай ұзақтан бері көрмеген, сағынышын қалай басып, солай, яғни бір-бірін құшақтап деп айтайыншы қазақша. Бір-бірін сондай құшақтады дейді екеуі. Сонда бір сағынған екеуінің несі байқалды дейді сыртынан қараған адам. Сөйтіп сол жерде Ибраһим алейхиссалам баласына айтты. Ей Ибраһим деді, Исмаил деді, Алла тағала бізге өзінің осы жерде үйін салуды бұйырды дейді әрі. Бізге осы жерде өзінің үйін салуды, яғни қасиетті қағбаны салуды бұйырды дейді. Сөйтті де екеуі іске кірісіп кетті. Балам сен маған тас әкеліп тұр, мен өремін деді. Төрт бұрышты қылды. Төрт бұрышты қылды. Ибраһим алейхиссалам тастарды қойып бастады. Яғни періштелер көрсетіп келген нүкте бар бағана Исмаил алейхиссалам жатқан аяғының астына су шығатын жерге қасында. Дәл сол жерден жаңағы қағбаны тұрғызды ғой. Екеуі қағбаны тұрғызып жүріп, екеуі дұға қылып жүр дейді. Раббана тақаббал минна иннака антас самиул алим деп айтады. Өзі Құдай айтып отыр, сен сал деп отыр ана екеуің балаң. Алланың бұйрығымен салып атқан істе Исмаил мен Ибраһим қандай көркем әке мен көркем өнегелі бала. Я Алла, біздің бұны қабыл етші деп айтады дейді. Сен естуші, білушісің ғой. Я Құдайдың бұйрығы ғой саған. Бүйтіп неге айтып атсын? Бұл сондай Ибраһим алейхиссаламның өте бір өзінің төмен санауы екен да. Ауа, Ибраһим алейхиссалам сондай болған екен. Ауа, болған екен. Енді біз сол екеуі салып жатқан кезде, жанын айтып кетейік, Исмаил алейхиссаламның бірінші некесінен кейін Харрам елінен ажырамыз дүниеден өтіп кетеді Меккеде. Я осыны ұмытып кетіп мен жа айтам деп ажырамыз дүниеден өтеді. Бірінші некесінен кейін ажырамыз дүниеден өтіп кетеді. Иә. Енді ары қарай жалғастырайық жаңа нені. Сол қағбаны салады. Қағбаны салып жатқан кезде ана бір бұрышын өзгеше қылуды қарайды да қалайды Ибраһим алейхиссалам. Сонымен балам дейді, өзгешелеу бір тас әкелші дейді да. Мына бұрышты басқаша қылғым келіп тұр дейді. Исмаил кетеді тас іздеп Меккенің айналасын бәрі тас қой өзі. Сөйтіп өлейін деп келсе әкедім тас таба алмадым дейді да өзгеше. Ибраһим алейхиссалам салып тастаған дейді жаңа жерге тасты. Сөйтсе Жабраил алейхиссалам жәннаттан асыл тас алып келген екен ғой. Көрдіңіздер ма? Хаджарул асват дейді қазір қара тас. Пайғамбар саллаллаһу алейхи айтады, ол негізінде түскен кезде ең басында сүттен аппақ болған дейді. Адамдардың пиғылы мен ниеті мен күнәсі оны қарайтты дейді. Хаджарул асват, я қара тас. Сонымен салып бітірді де Ибраһим алейхиссалам сол жерде дұға қылды ғой. Ибраһим алейхиссалам, бүгінгі біздің сабағымыздың негізгі өзегіне келдік. Ибраһим алейхиссалам Құран кәрімде Бақара сүресінің 129-шы аятында былай деп дұға қылды. Қареке қателесіп атсам айтып отырмыз. Раббана ва баъс фихим расулан минхум ятлу алейхим аятик. Я Алла тағала, қағбан сал болды. Я Алла тағала, енді дейді. Осы жерден өзінің үш тұрғындарының ішінен дейді. Меккеліктердің ішінен, я тұрғындардың ішінен бір елшіні жіберші деді ғой. Е? Оларға не істейтін? Ятлу алейхим, сенің ұлы аяттарыңды оларға оқып беретін дейді айналадағыларға. Және
yuallimuhumul kitab. Kitabtı yürütün dedi. Adamlara. Kitap ne? Kur'an'da yürütün. Ve yüzekkihim. Kitab vel hikme. Yani danalıkta yürütün dedi adamlara. Bilmeyen danalık şişimdir. Peygamberim dana şişimdirin yetin kerimiz inşallah. Kanday kerimi dana şişimdir koldanğandan. Ve yüzekkihim dedi. Olar da tazalaytın dedi. Neden? Bükül lastıktan, şirkten yani ruhani azgındıktan tazalaytın. Bir yelşiş verişte de. Mene, men atam İbrahim'nin duğasının neticesim degen Peygamberim duğası. Aytkana siz o sigen hadis. Kağban salıp bitirgen kezde İbrahim Peygamber'in kılgan duğası sol neticeden kim çıktı? Del sol yerden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çıkkan eken. Şimdi Allah Teala sol yerde bitirgenden keyin tüsüktü oldu ya şimdi biz na İbrahim Aleyhisselam ömür nege aytıp jatkan? Osı duğağı aytkımız kelip jatkan negizgi özegi. Kıldı duğanı. Peygamber Aleyhisselam hadisinde kelgen duğa kıldı. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'a Allah Teala bükül adam zatta qajılıqqa çağırdı da. Sonda İbrahim Aleyhisselam ya Allah Teala hiç kim yok. Qoy ta ayınladı. Men istedim. Kim istedim? Jorgunbay istedim. Hiç kim yok. Sütte de Allah Teala aytdı, "Ey İbrahim" dedi. "Seniki şaqıru" dedi. "Bizdiki jetkizu" dedi. Bir tastın üstüne çıktı da İbrahim Aleyhisselam bükül adam zattı qajılıqqa çağırdı. Siz benen bizdin jüregimizde nege mahabbat bar qajılıqqa degen? Не қылған махаббат ол қажылыққа деген әрбір момын мұсылманның жүрегінде. Өйткені Ибрахим алейхиссалам шақыруын ләббайка деп қабыл алған екенбіз ғой біз. Көрдіңіздер ме? Рухымыз болған кезде қабыл алған екен ғой соны. Ләббайка Аллаһумма ләббайк деп. Я Алла біз қабыл еттік бұны деп. Енді біреу бар ертең мәжбүрлеп шақырады ана Абраха деген оңбаған. Бүкіл бәрі ешкім бармайды оған. Ana yeminle niye kiremiz inşallah? Gıybatı kanası, kulla istiğin gıybatı kanası var. Dolayı gen de oğul altımen aptap, kümüs işkin var mıydı? Tasmin salıngan Kağbanın aynalasındakı bükül adam zat. Neyi? Uykeni Allah Teala adamların yüreğine Mekke men Medine'a degen mahabbatı salıp bergen eken. Sol Peygamber İbrahim Aleyhisselam turup şakırgan tas, ayağı izi kalgan tas ne de bataladı? Makam İbrahim de bataladı. Kağban janına barsanızlar ana kişkentay bir ıdısqa nege qorşap salıp qoyğan. Qarasanızlar İbrahim paygambardın tabanınızı qalıp qoyğan. İki xabar var bizde. Birincisi kağban salıp jatqan kezde qalıp qoyğan deydi. İkincisi adamzatty chaqırğan kezde qajılıqqa qalıp qoyğan deydi. Maqam İbrahimde oqu ne? İki rekat namaz oqu tavafta bitirgen. Paygambarsam sünnet. Ol da bir Allah Tağalanın ulu belgilerinden bir belgi maqam İbrahim. Osı künge qiyamet gününe deyin qaladı ol inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Bayhaqi'de gelen hadisinde aytat. Allah Teala deyt. Ya karatas menen maqam İbrahim'nin nurun deyt. Könkerip koygan deyt. Jawap koygan deyt. Eger de ol ekeuning sauletin saulesin aşatın bolsa alemdi nurga bölüydi deyt ekeu anaŋır. Ekeu alemdi nurga bölüydi. Maqam İbrahim men Hajarul Aswad. Süytip sol jerde endi İbrahim aleyhisselam kıssasını ayaqta jiberek ne bolu üçin? Бірнеше күн Меккеде болады, Ибрахим алейхиссалам сонда түс, бір 3-4 күн қатарынан түс көреді, түсінде баласын бауыздап жатқан. Сонымен баласына келіп айтады, е балам, мен сені құрбандыққа шалуым керек сияқты. Өйткені бұл түс пайғамбарлықтың бір бөлігі ғой, 46-тан бір бөлігі. Пайғамбарларға ол бізге емес, біз түсте көрген керегін біздікілер шама кейде неғып кетеміз, басқаша бірдеңелерді көреміз. А пайғамбарларға ол уахи. Со я бати фалмату умар дейді, я әкеше, саған бұйырылған нәрсені істе дейді. Өзіңе бұйырылған нәрсені істе дейді. Сонымен барады, білесіздер, жаңа жолда шайтан азғыра тас лақтырады. Барлығы қажылықтың рәсім болып отырған, көрдіңіздер ме? Ибрахим алейхиссалам мұны қажылықта жағындап қалыпты ғой. Сонымен не керек, жаңа жерге барып баласын бауыздайын десе, пышақ өтпейді Алла Тағала. Уанадайнаху я біз Ибрахим деп дыбыстадық дейді Алла Тағала. Сендер сынақтан өттіңдер дейді аналар. Не істейді? Е Алла Тағала өзінің баласын, әке өзінің баласын бауыздауға бұйырмайды ғой. Қалай өтемеген? Көрдіңіз ба? Аллах деген осы ғой айтып отқан. Ибрахим қандай бұйрық келеді Құдайдан? Ойланбай істейтін болған ғой. Ойлан, ана бұйрық келді, ойланбай істейтін болған. Көрдіңіз ба? Сонымен жаңағы екеуі де сынақтан өтеді. Сол жерде Алла Тағала айтады, "Уфадайнаху бикапшин азим" дейді ме? Біз бір ұлы бір бизабхин азим, зибхин азим. Ұлы бір құрбандықпен сүйіншіледік дейді.
Сөйтіп қошқар түсірген Алла Тағала. Сол қошқанды құрбандыққа шалады. Я, еттің әңгімесі осы. Сол құрбандық міне әлі күнге дейін құрбандық болып келе жатыр. Көрдіңіз бе? Ибрахим алейхиссалам отбасынан қалған рәсімдер әлі күнге дейін қиямет күніне дейін қалатын қажылықтың рәсімдері екен. Тек пайғамбарымыздан бірең-сараң нәрселерді қосат болды. Я, түсінікті ғой, я? Енді осылайша Исмаил алейхиссалам келеді, Ибрахим алейхиссалам еліне қайтады, Шамға қайтады, кетеді ел. Исмаил алейхиссалам жасы 137-ге толған кезде дүниеден өтеді. Баласы Қайдарға сол жа судың Меккенің билігі қалады, бірақ Қайдардан кейінгілер әлсіз болып қалады. Джурхум тайпасы бар ғой, Исмаилдің балаларынан Меккенің билігі мен Зәмзәм суын тартып алады. Сол тартып алғаннан 20 ғасыр бойы билейді. Көрдіңіздер ма? Бірақ анау жаңа көбейіп отыр Исмаилдің ұрпақтары Аднаннан деген сияқты. Бірақ не? Джурхумға әлі келмейді. 20 ғасыр қанша жыл? 2000 жыл бойы билеген екен Джурхум тайпасы. Дәл осы жерден тұра тұрамыз да Шамға барып қайтайық. Палестинаға қарай. Шамға барамыз. Шамда не болып жатыр? Я, Ибрахим алейхиссалам кетті. Үйіне барғаннан кейін осылай сананамызбен бірге отырған кезде бір екі жігіт келеді. Бұл өзі қонақ жай ғой. Иттахазаллаху Ибрахима халил, Алла Тағала Құран, Алла Тағала Ибрахимді өзіне дос тұтты дейді. Халил деген сөздің мағынасы басқа біреусіз тамақ ішпейтін адам екен ғой. Бір хабарларда Ибрахим алейхиссалам қонақсыз тамақ ішпейтін адам болған екен. Сондай бір керемет бір мінезі, сондай бір машалла. Жаңағы Шамға жетіп екі жігіт келеді үйіне. Ол сөйтсе жігіт деп ойлап үйіндегі семіз соңғы сиырын сой жібереді ғой Ибрахим алейхиссалам. Сөйтсе бұл жігіттің бейнесіндегі періште екен ғой. Екі бәсе тамақ жемейді, жа екеуі алдыз. Жоқ, біз басқа мәселемен келіп отырдық дейді. Екі хабармен келіп отырдық. Біріншісі не? Біріншісі саған сүйінші хабармен, екіншісі Лотқа қорқынышты хабармен дейді. Сөйтіп сүйінші хабар дейді. Алла Тағала Сарадан Исхақпен сүйіншілеп келдік дейді. Сара анамызға тамақтасып жүрген бізде үлкен апа ойбай көтек деп айтатын еді ғой. Ойбай кемпір адаммын ғой мен қалай деген сияқты. Сара анамыздың әйел адамдардағы бала көтеру несі бар ғой, себептер тоқтаған. Былайша айтқанда кемпірлік уақытқа жақындаған екен Сара анамыз. Бірақ ішінде андай нәрсе бар да баласыз кеттім ау деген. Сол Алла Тағала Сара анамыздың сондай сабырлығына баланы нәсіп еткен екен. Алла себептерге мұқтаж емес, бір нәрсені беремін десе. Алла Тағала Мәриям анамыздан әкесіз Исаны шығарған ғой. Сол сияқты Алла Тағала себебі тоқтап қалған әйелден, енді былайша айтқанда хайызы тоқтап қалған деп айтайыншы, енді оның несі ұят. Иә, содан не бала шығарып жатыр. Кім шығарып жатыр? Башарнаху би Исхақ, Исхақпен біз сүйіншіледік дейді. Сара анамыз ойбай деген сөз бар ғой да, мен кемпірмін ғой, қалай ол болады деген сияқты. Сонда Алла Тағаладан бұйрық келді дейді. Алла не қаласа сол болады деді ғой періштелер. Болды, бұйрық кетіп қалды деді Алладан. Бұл бірінші хабарымыз деді сүйінші. Екінші хабарымыз Лотқа үкім келді Ибрахим деді ғой. Ойбай тоқтай тұрсаңдаршы дейді Ибрахим. Кішкене ішінде бір екеуі иманға келіп қалар дейді. Өйткені Ибрахим алейхиссалам да хабардар екен да одан. Олардың неме айналысатындығы, еркек пен еркек бір бірімен жанасатындығынан хабардар екен. Ойбай бір екеуі не қылып қалар жаңағыдай ол қасқа аңқылдап қалған ғой Ибрахим алейхиссалам. Сонда Алладан бұйрық келді, ол талқыланбайды дейді, періштелер айтады. Сөйтіп шығып кетеді. Еркектің бейнесінде міне Палестина деген жердегі, Па деген жердегі тіпті теңізді көріп тұрсыздар, Өлі теңіздің жағалауына сол жерге барады. Лоттың үйіне келген кезде ойбай Лот шығар ана екеуін. Екі пәк келіпті ғой дейді ғой. Пәктер келіпті ғой дейді ана. Сонда елде пәк қалмаған болып тұр ғой. Еркектен деп жатыр. Пәктер келіпті ғой дейді. Сонда Лот алейхиссалам сыртқа шығады. Қыздарымды алсаңдаршы шеттен, не керек? Сонда жаңағы іштегі болады ғой, өзі бір бастап жүретіндер. Бізге кім керек екенін білесің ғой сен, ей Лот деп айтады дейді. Шығар ана еркектер деп. Сымбат деген дейді еркектер жаңағы келген. Періштелер сымбатты бейнеде келеді ғой. Сонда Лот алейхиссалам айтқан сөзі ғой. Артымда тым болмағанда, қауымым, туыстарым болғанда ғой дейді да мені жақтайтын дейді. Ешкім жоқ қой менде. Неге өйтіп айтып жатыр? Өйткені ол мына жақтан келген кісі ғой. Көрдіңіз ба? Туысқан жоқ ана жерде. Сонымен Лотқа алейхиссалам айтты, ішке кір деді ғой. Таңға дейін сабырсақ та таңда шығып кет, иман келтірген адамдармын деді. Бұларға үкім келді, біз періштелеріміз еркектер емеспіз деді. Сонымен таңға жақын өзіне иман келтіргендермен бірге шығып кетті. Жаңағы әйелі артына қарап қояды, ішінге артына қарамасын дейді. Періштелер айтады, артына қарамасын дейді. Әйелі артына қарап қояды дейді, бірақ сонымен Лот алейхиссаламның қауымына бірінші не келеді? Таң сәріде адамдар соқыр болады бірінші. Ұйқыдан оянатқан кезде соқыр. Көздері ағарып кеткен дейді.
кейін оларға жер сілкінісі болады дейді. Кейін сол жерді періштелер қанатымен көтереді дейді. Содан көктегі періштелер оларға әр қайсының аттары аталған шоқ тастарды да атады дейді. Сөйтіп олар төңкеріліп қайтадан жерге тасталынады дейді. Сондықтан кейбір тарихи хабарларда айтады, оны не деп айтады? Төңкерілген көл деп айтады Өл теңізді. Астында кім жатыр? Лут алейхиссалам қауым жатыр. Енді біз осы оқиға, сонда демек сол кездерде Исмаил алейхиссалам, Ибрахим па бәрі болған ғой, көрдіңіздер ма? Исмаил аяқта өмір сүрмеді, Шамда ана оқиға болып жатыр да. Осылайша бұл нәрсеге нүктені қояйық. Енді бізге түсінікті болды ғой, дұға не мәселе барлығына кіріп кеттік әйтеуір. Енді Ибрахим алейхиссалам бағана көкесі қалып қойды азар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның Имам Бухариде келген хадисінде, Абу Хурайра риуат еткен хадисте келеді. Ибрахим алейхиссалам азармен жолығады дейді қиямет күні. Азардың беті сондай дейді, бетін топыраққа бір батыр, ана адам бетін топыраққа бір батыр боласың ғой, сондай дейді де беті шаң-шаң топырақ-топырақ дейді. Сонда Ибрахим алейхиссалам айтады дейді ғой, ей көке, ей азар, мен саған айтпадым ба, қарсы келме деп маған дейді. Көрдіңіз ба? Сол мүшрик кейінде кетіп қалған болып тұр ғой. Сонда жаңағы азар айтады дейді ғой, ей Ибрахим, енді бүгін қарсы келмеймін мен деп айтады дейді. Көрдіңіз ба? Қиямет күні кім қарсы келе алады Алланың өзі? Ол күні бәрі сөйтіп айтады ғой, бірақ сонда Ибрахим алейхиссалам Алла тағала айтты, ия Алла, бүгін мені маған ұятқа қалдырмаймын деп уәде еттің ғой дейді. Бүгін мені ұятқа қалдырмашы дейді. Сонда Алла тағала не дейді? فَيَقُولُ اللّٰهُ تَعَالَى اِنِّي حَرَّمْتُ الْجَنَّةَ عَلَى الْكَافِرِ Мен жәннәтті кәпірлерге харам қылып қойғанмын дейді. Демек, иншаллах не болады екен? Тозаққа тасталады екен. Енді бірнеше ескерту келді ғой, ескертілмеген болса екен да. Иә, бұл енді осылайша кетті ол оқиғалар. Біз енді былай қарай қайтамыз. Жаңа айттым, Жорғун тайпасы сол жерде 20 ғасыр биледі, 21 ғасыр тұрды. Меккеде 20 өткен жаңа кіммен бірге тұрды ғой, Исмаил алейхиссалам бірге тұрды, бірақ ол жерде билік болған жоқ, бір ғасыр тұрды, дұрыс па? Бір ғасыр, бірақ 20 ғасыр ана балаларынан тартып алды деп 20 ғасыр биледі ғой. 20 ғасыр билеген кезде бұлар Меккеде қажылықтан түскен мал дүниенің барлығын қалай болса солай жұмсап харамға тықты дейді ғой. Әр асқанға бір тосқан дейді қазақ айтады. Дәл осылай асып тасып жатқан кезде мен ана жерде ана қақтаның ұлдарынан Яруб, Ярубтан Яшчуқ, Яшчуқтан Сәба, Сәба деген Құран кәрімде келген Сәба сүресі бар, Сәбадан Кәхлән, Кәхләннің төрт бала бар, Хуза, Ауыс, Хазраж, Ауыс пен Хазраж Меккеде, Мәдинада өмір сүрген ансарлықтардың тайпалары. Келеміз иншалла оған, ансарлықтар Мәдинада, Ауыс пен Хазраждан. Джафна деген Ғассан әулеті, ол Палестина Шам жерінде өмір сүрген Рим империясына қарасты әулет. Енді бізге керегі Хузаға, әне оны астын сызып қойдым, Хузаға тайпасы. Хузаға тайпасын астын сызып қойдым, өйткені Жорғун тайпасы мен Хузаға тайпасының арасында бір өте үлкен тарихи өзгеріс болады екен. Бірақ ол өзгеріс иншаалла келесі сабаққа алып қойдым. Біз 45-те тоқтатуымыз керек, бір сағат болып кетті. Міне, осы жерден тоқтатамыз иншаалла. Келесі сабақта Жорғун тайпасының соңы қалай болатындығын, Зәмзәм суы қалай болатындығын барлығын иншаалла сол кезде айтамыз. Субханакаллаһумма хамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк. Алла разы болсын баршаңызға.